Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Дарын Сағитов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Биыл Семейде кезекте тұрған 200-ге жуық адам баспаналы болды. Алдағы жылы қаламызда тағы 3 үйдің құрылысы басталмақ. Балаларға базарлық қала әкімі Ермак Сәлімов нөмірі 8-ші балалар үйінде болып, бүлдіршіндерді жаңа жылмен құттықтады. Спорт саласы жетістіктерге толы. 2015 жылы жерлестеріміз 170-ке жуық республикалық халықаралық бәсекелерде бақтарын сынады. Бүгінде баспана ең басты мәселелердің бірі. Қазір Семейде 9 мыңнан астам адам үй кезегінде тұр. Олардың арасында мүгедектер, соғыс ардагерлері, жетім балалар, бюджет қызметкерлері, әлеуметтік жағынан аз қамтылған жандар мен баспаналары апатты деп танылған тұрғындар бар. Биыл кезекте тұрғандарға 200-ге жуық пәтер берілген. Толығырақ тілші бейнематериалында. Семей қаласы әкімінің облыс орталығында ұйымдастырған брифингте атап өткеніндей, қаламызда тұрғын үй құрылысы қарқынды дамуда. Кезекте тұрған адамдардың мемлекеттік бағдарлама мен түрлі жинақ жүйелері арқылы баспаналы болуына мүмкіндік бар. 13 домов мы в этом году вводим. Биыл 13 үйді пайдалануға бердік, оның 4-ті бюджет, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, Қазақстан ипотекалық компаниясы, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы салынды. Қалғандары бизнестің қолдауымен бой көтерді. Олардың тағы да үй салу жоспарлары бар. Өкінішке орай бүгінде Семейде жер учаскелері жоқ. Барларын өзі жекеменшіктің үлесінде. Жер иелерімен құқықтық негізде жұмыс істейтін боламыз. Семейде бүгінде тұрғын үй кезегінде 9125 адам тұр. Олар әлеуметтік аз қамтылған жандар, соғыс ардагерлері, жетім балалар, бюджет қызметкерлері мен баспаналары апатты деп танылғандар. За период 2015 года по линии 2015 жылы жергілікті атқарушы орган тарапынан 207 пәтер берілді. Олардың 192-сі болашақта сатып алу құқығымен жалға берілген. 13-і қызметтік пәтер, 2-і соғыс ардагері мен көп балалы отбасына арналған. Роза Жұмабекова 2012 жылдан бері тұрғын үй кезегінде тұрған. Ол биыл Шугаев көшесінде пайдалануға берілген жаңа үйдің болашақта сатып алу құқығымен баспаналы болды. Подала заявление как пенсионерка. Баспана кезегіне ішкі істер саласының зейнеткері ретінде тіркеліп, биыл Шугаев көшесіндегі 159-шы үйден пәтер алдым. Үйіміз жайлы, жылы, барлығы ұнайды. Алдағы жылы өңірді дамыту бағдарламасы бойынша тағы бір үй пайдалануға беріледі. Сондай-ақ екі үйдің құрылысы басталмақ. Арсыкүл Мадваса, Виктория Данковцева, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Жаңа жыл қарсаңында қала әкімі Ермак Сәлімов нөмірі 8-ші отбасы үлгісіндегі балалар үйінде болып, тәрбиеленушілерді мерекелерімен құттықтады. Бүлдіршіндердің өлең жырларын тыңдап, тәттілер сыйға тартты. Бүгінде балалар үйінде 5 пен 18 жас аралығында 70 бала тәрбиеленуде. Әлеуметтік мекемеде барлық жағдай қарастырылған. Жатын және үй тапсырмаларын орындауға арналған бөлмелер барлық талаптарға сай, қажетті жиһаздар жеткілікті. Кітапхана қорыда бай. Осында оқушылар 30-дан астам мерзімді басылымды пайдаланып, компьютерлік сыныпта білімдерін шыңдай алады. Бірқатар бөлмелерді аралаған қала басшысы тәрбиеленушілермен жүздесіп, игі тілегін айтты. Сендерге тілерім, жаңа жылдық арман тілектеріңіз орындалсын. Ғажайыпқа және тілектердің орындалатынына шынымен сенсеңдер, ол міндетті түрде орындалады. Бастысы жақсы оқыңдар. Елбасы да үнемі осыны айтады. Себебі білімді әрі еңбекқор жастар біздің болашағымыз. Бұдан кейін әкім Ермак Сәлімов бүлдіршіндермен емен жарқын әңгімелесті. Олардың арман тілектерін тыңдап, базарлығын ұсынды. Әрқайсысына тәттілер үлестіріп, әзірлеген өлең жырларын тыңдады. Настоящий Дед Мороз дарит нам подарки. Он на санках их привез из своей избушки. Балалар үйінің тәрбиеленушілері қаламыздағы 4 мектепте білім алады. Биылғы 12 түлектің барлығы бүгінде түрлі жоғары оқу орындарында оқиды. 8 бала колледж студенттері. Бұдан бөлек осындағы футбол, баскетбол командалары талай жарыстарда жүлдегер атанып жүр. Дарын Сағитов, Елжан Мағзумов, Семей жаңалықтары қызметі. Жаңалықтарым жалғастыра, қалалық әкімшілікте жастар ісі жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Жиында қаламыздың жастар ұйымдары жұмыстарын қорытындылады. Бас қосуға Семей қаласы әкімінің орынбасары Надежда Шарова қатысты. Онда мемлекеттік саясат саласында атқарылып жатқан жұмыстарға өңір жастарының қаншалықты қанағаттанатындықтарын анықтауға бағытталған әлеуметтік сауалнама қорытындысы жарияланды. Сондай-ақ қаламыздағы жастар орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жұмысы туралы ақпарат тыңдалды.
Орталық жетекшісі Мұстафа Қожамсейіт мемлекеттік бағдарламасы аясында өңірімізде жастар саясатының қалай жүзеге асырылып жатқаны жайында есеп берді. Кездесу соңында кеңестің 2016 жылға арналған жоспары қабылданып, қала әкімінің орынбасары қоғам өміріне және жастар саясатын жүзеге асыруға белсене атсалысып жүрген кеңес мүшелеріне алғыс хаттар табыстады. Болашақта сіздер алатын асу әлі алда. Алған білімдеріңіз бен тәжірибелеріңіз өмірдегі талай қиындықтарды еңсеруге мүмкіндік бермек. Ең бастысы, сіздер қажыр қайраттарыңызды қаланың ғана емес, еліміздің дамуына жұмсайды деген сенімдеміз. Жаңа жыл түнінде қоғамдық тәртіпті қадағалау мен қауіпсіздік шараларын жүзеге асыруда тәртіп сақшылары күшейтілген тәртіпте жұмыс істейтін болады. Жедел әрекет ету қызметінің үздіксіз жұмыс істеуі де солардың құзырында. Мереке күндері аталған қызметтер қалай жұмыс істейді және оқыс оқиғалар орын алғанда қайда хабарласуға болады? Бұл туралы келесі бейне материалымызда. Биылғы қыс әдеттегі қарлы боранның орнына жауын шашынды. Сондықтан қаламыздың коммуналдық қызметтері табиғаттың кез келген тосын мінезіне дайын. Алдағы мерекелік күндердің кезекшілік кестесі алдын ала бекітілген. Жылу коммунэнерго кәсіпорны апатты қызметінің номері 109. Бұдан бөлек Семей су арнасы мен ВКректің апатты қызметтері бар. Барлық апатты қызметтер әдеттегідей кестеге сай жұмыс істейтін болады. Әкімшілікте 52-30-08 телефоны тәулік бойы қоңырау қабылдайды. Бұл әкімнің қабылдау бөлмесі. Мереке күндері төтенше жағдайлар басқармасы күшейтілген тәртіпте жұмыс істейді. Шаһарда қар аз болғанымен қала сыртындағы жолдарда оқыс оқиғалар орын алуы мүмкін. Сондықтан мамандар алыс жолға шықпауға кеңес береді. Дни празднования новогоднего мероприятия и төтенше жағдайлар басқармасы жеке құрамының 30% кезекшіліктен бөлек таңертең сағат 9-дан кешкі 11-ге дейін жұмыс орындарында болады. Бұл кез келген төтенше жағдайдың салдарын шұғыл арада жоюға бағытталған. Жедел медициналық көмектің 25 бригадасы кезекшілік атқарады. Кешкі мезгілде қосымша тағы бір бригада жұмылдырылған. Дәрігерлердің айтуынша, мереке күндері олардың жұмыстары еселене түседі. Сондықтан әр адам өз денсаулығына көңіл бөлгені жөн. Бұдан бөлек, құқық қорғау органдары да күшейтілген тәртіпте жұмыс атқарады. Дарын Сағитов, Виктория Данковцева, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Міне 2015 жылда еліміз үшін елеулі оқиғалар мен тарих қойнауына еніп барады. Бұл жыл біздің желі спортшыларымыз үшін өзіндік ерекшеліктерге толы, жемісті жыл болды. Саңлақтарымыз қазақ елінің намысын әлемдік деңгейде, Азия біріншіліктерінде абыроймен қорғап, толағай табыстарға қол жеткізді. Толығырақ келесі бейне материалымызда. 2015 жылы Семейде түрлі деңгейдегі 2000-нан астам жарыс ұйымдастырылды. Спортшыларымыз 170-ке жуық республикалық халықаралық бәсекелерде бақтарын сынады. Биылғы жыл спортшыларымыз үшін мерейлі болды. Мәселен, дзюдошылар Дастан Ақыбаев халықаралық гран-приде күміс медальға ие болса, Мадияр Сембаев Азия біріншілігінде екінші орынға ие болды. Кикбоксшымыз Бауыржан Құдайбергенов Азия чемпионы атанса, қол күресінен Данияр Тайменов әлем чемпионы атанды. Ал шаңғышыларымыз Ердос Ахмадиев, Галина Вишневская және жеңіл атлетші Надежда Дубовицкайлар көк байрағымызды желбіретті. Бүгінде бірнеше спортшымыз Рио-де-Жанейрода өтетін олимпиадаға жолдама алу үшін тыңғылықты дайындық үстінде. Біздің әлгі атақты Зере Бектас қызымыз бар. Сонымен қатар Дастан Ақыбаев деген жігіттер солар қазір келесі жылғы Рио-де-Жанейрода олимпиадаға дайындық барысында лицензия ұтуға Гүлжан Исанова бар. Солар бәрі өз күштерін салып жатыр. Соның бәрі бұйырса, егер олар лицензия алса, енді жылы Семейдің спортшылары сол ең әлемдегі ең жоғарғы дода сол олимпиада қатыса ма деп үміткерлеріміз бар 3-4 спортшы бізден. Қазақ күресінің майталмандары Айбек Нұғымаров, Мұхит Тұрсыновтардың ізін жалғап келе жатқан жас балуан Айдос Сейпілұлы биыл толағай табыстарға қол жеткізді. Ол Орынборда өткен әлем біріншілігінде 55 келі салмақта алтыннан алқа тағып, ел абыройын асқақтатты. Сондай ақ Еуразия барысы мен Қазақ күрес федерациясының кубогында қанжығасына байлады. Жаста болса бүгінде шәкірт баптауды қолға алып, қазақ күресінің қыр-сырын кейінгі буынға үйретуде. Жастарды дайындап, өзіміздің ақта өсіп келе жатқан жас балуандарымызды қазір осы жерде жұмыс жасап жатырмыз. Осы ұжым болып бәріміз бір команда болып, осы клуб федерация болды осы айдың ортасында, соның бәрі бұтып алдық. Тағы ел чемпионаты болады. Қазақ күресінен 2016 жылғының ел чемпионаты тоже әлем біріншілігінің атбары болады.
Соларға тағын тыңғылықты дайындық керек, дайындаламыз әлі. Қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің мәліметіне қарағанда, бүгінде Семейде 379 спорттық мекеме бар. Балалардың бос уақытын тиімді өткізуге арналған 800-ден астам спорттық үйірме жұмыс істейді. Биыл қаламызда жеке кәсіпкерлердің бастамасымен де жаңа нысандар бой көтерді. Сондай-ақ спортшыларға арналған дене шынықтыру сауықтыру диспансері қолданысқа берілді. Спорттық мекеменің маңызы зор, неге десеңіздер, енді әрбір спортшы жас баладан өспірімнен бастап кәсіби спортшы сол физкультурный диспансерді тиісті медициналық көмек алып, жарақаттанса сонда емделіп, соның қатар тиісті ана витаминизация соның бәрін өтіп, постоянно арнайы докторлардың бақылауында болады. Сонымен қатар биыл облыстық мамандандырылған спорт мектебінің жанынан 200 орынға арналған пансионат құрылысы басталған. Бұдан бөлек қаламызда келер жылы жалпы құны 170 миллион теңгені құрайтын каратэ және ауыр атлетика залын салу жоспарланып отыр. Бердібек Ульянов, Бауыржан Жолдыбалин, Семей жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, алда ауа-райы болжамы, мешін жылы әр шаңыраққа береке бірлігі әкелсін. Үлкен табыстарға жете беріңіздер. Жаңа жылда жүздескен шағайын. Өскеменде күн бұлтты, қар жаумайды. Ауа температурасы күндіз 6 градус, суық түнде минус 9 градус. Павлодарда күн бұлтты, қар жаумайды. Ауа температурасы күндіз минус 6 градус, түнде 11 градус нөлден төмен. Алматыда күн бұлтты, аздаған жауын жауады. Ауа температурасы күндіз 3 градус, жылы түнде минус 2 градус. Елордасы Астанада күн бұлыңғыр, қар жауы мүмкін. Ауа температурасы күндіз 10 градус нөлден төмен, түнде минус 15 градус. Семейде күн ашық, атмосфералық қысым сынап бағанасынан 752 мм көрсетеді. Оңтүстік батыстан жел соғады, жылдамдығы секундына 2 метр. Ауа температурасы күндіз 6 градус, суық, түнде минус 12 градус.